Bakşa, cüzümdir, mına özüm canağa. Olsun törçü burun ekip ketken neler nişanasın berip atır. Ağaçtın tamırına kurt düşse, dengegi kulaydı. Adamın sanasına kurt düşse, tegi buzlat. Bakıtjan Karya, otbasında, ortasında büldürüp ülgermedi. Dini ekstremistik uyumnun soyulun soğukkan zeynetkerde küştük kurulumdar dergezinde baykaydı. Bırak Baymusayev eskertudu elemepti. Neticesinde 4 yılın abaqtıda ötküzüp, jaqında bostandıkka şıktı. Mağan ekstremistik uyumga katıstı degen ayıp tağıldı. Kujatsız, jağağı memleketin arnay ruhsatınsız birilerge uağız nasihat aytudun, jäne de oğan arnay bilimderdi almastan birilerge nuskau berudun durs emes ekenin so özümüzdün teolog mamandarın aytu boyunca tüsündüm, köp närselerge közümüzdü aşıp ketti. Tablighi jamaat İslamnın sünnitik bağıtın ustanat, bırak sarapçılar bulardın ideologiyası İslamnın kağıdalarına kayşı degen ustanımda, jäne radikaldık ustanımlara vahabizmge jaqın. Ғылым мен білімге, мәдениет пен тазалыққа зейін қоймайтын тұрпайы топ балама ойлар мен пікірлерді жоққа шығарады. Ал исламның ханафи бағытына мұндай бір жақтылық тән емес. Дінді насихаттау секілді қарапайым ғана жақсы ниеттің астарында өкінішке орай үлкен бір идеологиялық мәселе жатыр. Үндістан, Бангладеш, Пакистан секілді мемлекеттерге жыл сайын баруы, сол мемлекеттердегі өздерінің дін лидерлерінен арнайы тапсырма алуы, алған тапсырмаларына сәйкес біздің елімізде діни алауыздықты қоздыру не болмаса жекелеген тұлғалардың діни нанымдарына, ар-ождан бостандықтарына қол соғушылық фактілері өкінішке орай елімізде жиі тіркелген болатын. 80% өкілдері өкінішке орай террористік ұйымдарға белсенді қатысқан болып табылады. Таблиғтар жұмыс істемейді, кәсіп қылмайды, дорбаларын арқалап әлемді кезіп жүре береді. Отағасы ел кезіп кетіп, аштықтан шырқыраған баласына азық таппай қиналған талай шаңырақ шайқалып тынды. Заң мен ресми тыйым салынған ағымдардың бірі бұл таблиғи жамағат. Таблиғи жамағаты деструктивті ағымдардың қатарында болып табылады. Қателігі осы заңды белшесінен басып, шариғатқа да қайшы болған нәрсені заңсыз миссионерлікпен айналысуы. Екінші қателігі бұл білімсіз діннің атынан сөйлеу. Білімсіз діннің атынан сөйлеу ол үлкен қасірет. Бұл шариғатта тыйым салынған нәрсе. Төл дініміз исламды бүкіл әлемдік қауымдастық алдында құбыжық етіп көрсеткен ұйымның жұмысына біздің елде сот шешімімен тыйым салынған. Сондықтан таблиғтарды қолдап идеологиясын насихаттау заңмен қудаланады. Мен қазіргі таңда таблиғи экстремистік топтан толығымен бас тартып, имам Ағзам Абу Ханифа діні бойынша ұстандым. Қазір сол немен жүріп жатырмын. Жастарға айтар ақылым енді, бәрі өз тура жолдарын тауып дұрыс жүрсе бол. Шығыс данасы Әл-Харизидің сөз бар болғаны гүл ғана, ал іс сол гүлден түйнеген жеміс деген сөзі бар. Баймұсаев тобырмен бірге шегара асып, өзгелердің санасына ланкестіктің дәнегін сеппегеніне шүкір етеді. Қазір ол таблиғшылардың тілі тікенек, санасы мүгедек екенін мойындайды.